әнші Әсет дегенде арғынмын, атым Әсет арындаған. Арындап ән салама дарымаған деген өлең жолдары еріксіз еске түседі. Артына мол мұра қалдырған ақын, композитор әнші Әсет Найманбайұлының шығармашылығы халқының жадынан ойып тұрып орын алды. Оның кең тынысты, жоғары орындаушылық шеберлікті талап ететін әндеріне екінің бірі ауыз сала бермесі анық. Әсеттің көптеген әндерін біздің заманымызға жеткізген, биыл 90 жылдығы тойланып отырған әнші ұстаз Дәнеш Рақышев ағамыз еді. Бұл күндері дәстүрлі әннің туын жықпай, орындаушылықтың қыр-сырын келер ұрпаққа үйретіп жүрген өнер саңлақтары Рамазан Стамғазиев, Еркін Шүкіманов, Нұржан Жанпейісовтер болса, артынан ерген Талғат Әбуғазы, Қайрат Бектұрсын, Жаслан Сақаев сынды інілері аманатты келесі буынға табыстауды өз мойнына алғандай. Осындай өнерпаздарымыз барда Әсеттен қалған әсем әндер ұрпақтан ұрпаққа жете бермек. Арқа әншілік дәстүрінің ішінде Біржан Сал бастаған, Ақан Сері бастаған үлкен қадау-қадау біздің сал-серлеріміз өткен, солардың ішінде өзінің композиторлығымен, өзінің әншілігімен ешкімге ұқсамайтын үлкен қолтаңбасы бар үлкен композиторларымыздың, ақындарымыздың бірі ол Әсет Найманбайұлы. Әсеттің ғұмырының көп бөлігі сол Қытай өңірінде өткендіктен Әсет әндері Тарбағатайдың, мынау Алатаудың, Алтайдың бер жағына кейіннен келіп жетті. Қазақ әндерінің ішінде қазіргі күнде циклдық әндер деп айтып жүрміз. Бұл ардақ жанры, мақпал жанры, айдай жанры, қоңыр жанрларына бөлінетін бір циклдық әндер бар, әндердің тобы бар. Соның ішінде осы Әсет Найманбайұлының да ардақ жанрына жазған 2-3 әні бар. Соның бірі Үлкен ардақ. Қайда бардақ жандай ау, туған айдай, көлім көз ойымаға ауыз ақшамаңдай, сағындым еркем махахау, сен ол. Сөйлесе сөзім айдай ау, леп ау жылылау, жанымның сүйініші бол-бол таңдай, сағындым еркем махахау, сен ол, сен ол. Болмас едау арманым, бол сөзіңді яу алғаным ай. Ардақ жан сен ақ сұңқарау, бақшадағай біреудің мәпелеген ақтамағау, сағындым еркем махахау, сен ол. Ер көскін ел ішін дайым, ерке сәбілім секілді айдың өздің ақшабағай, сағындым еркем махахау, сен ол.
Сен о ардағым шақырған о бармадым. Емін еркін тілдесіп тарқар медаяу арманым. Інжу Маржан әні Әсеттің алғаш шыққан әндерін бір екен, бірақ ертеректе бұл Әсеттің Інжу Маржан емес, Әсеттің әні Әсет деп айтылған екен. 1959 жылы Дәнеш Рақышев атамекенге ат басын тіреген кезде, табан тіреген кезде Дәкеңмен бірге Әсеттің әндері Інжу Маржан келді. Қазіргі Інжу Маржан бұл Әсеттің өз сөзі, төл өз сөзі есептелінеді. Ал бұғанға дейінгі айтылған Інжу Маржанның сөзі бұл Ілияс Жансүгіровтің өңдеген сөзі екен. Сондықтан енді бұл Әсеттің махаббатты, сүйіспеншілікті сондай жырлаған әндердің бірі. Ақ маралдай керілген қиясындай о бала құстай талпынған ясынды еркем сен ол сағынған. Солған қолым жетпей жүр ентелі тұбып көз алдында елес бол тұрасыңды сағынбас ол ешарау. Інжу Маржан секілді дай ал көрінген көркің ай гүлім айысып гүл жайнап бір көрінсең еркем ау. Сейпілі мәлік жамалдай тұңып күнісем ау қозы көрдеші баянды бір молады салдама саған арнабы аспанда аяқ құлға қанат алғып еркем сен ол саған. Аңыраймын дауылыда арман менен оу күндізі түнау сен іздеп жүрмін самғып сағынбас оу не шарай. Гүлі гүл жайнап көрінбей қайда жүрсің еркем ай әніме сидап құшағама құдіретіңіп көнісем ау ақ сандықтың кілтін де
сағындырғу. Ән салсаң әсеттей сал деп бастаған, айтулы арманына жетті асқаған, қарттарды көріп жүрміздер кейеншіге, ән салсаң дәнештей сал деп тастаған. Міне дәнеш аға арқылы жеткен әсеттің әндерің ішінде үлкен ардақ, кіші ардақ деген әндер бар. Солардың бірі кіші ардағын айтып берейін. Қайдай ақсай желген, қыз қайда барда жандай, көзі күліген айдай. Алыстан ат терлетіп келгенімді айттырмай. Бұйым тайда барда өз ай білген. Халы гүлі ләлілім аяу, халы гүлі ләлілім аяу, халилем қайдай, ақпа қайдай жары сарғау, ардақа создым қалды балы сарға байдай. Жайлауған ел қондырып қозы сойып, күн бармай. Арды қызы бен айдай табы сарға. Халы гүлі ләлілім аяу, халы гүлі ләлілім аяу, халилем айдаяу. Әдемілікті, махаббатты суреттейтін Ақан серіде Біржан салда мақпал деген әндер бар. Сондай әндердің бірі осы Әсет бабамыздың мақпал әні Дәнеш атамыз арқылы осы бізге жетіп отыр. Мақпалыға айттам сәне, шан зерек деп ақылы басқа жанынан ау. Ей, өзгерек те. Олмаса мен қайтая, айналмастан мақпал жан жүрген шығар ау. Ей, мен келетті. Мақпал ау, мақпал, мақпал ау, мақпал, ой ой көкім, ой ой көкім, үрей ау. Өкілі ғоңыр ал ерек, секілді майау, көр алмай дидарыңы давай. Ей, өкінді май. Қайтам бір күн,
бер бабақ пен ауасынып сабағымда уай. Ей, қорамсақ пен өрсем де құралайда атқаным жоға ұқсатып мақпал жаныға уай. Ей, шан жүректе мақпалау, мақпал, мақпалау, мақпал, ой-ой көкім, ой-ой көкім, үрия уай. Өкілі қоңыр ал ерек, секілдім айау, күр алмай дидарыңы да уай. Ей, өкіндім ай. Әсет бабамыздың ғұмырының жартысынан көбі арғы бетте өткені белгілі. Сол арғы бетте жүріп, бергі өзінің туған елі Қазақстанға келерде бері қарай оралмақшы болып, сонда арғы беттегі елмен ауыл-ауылды аралап жүріп, қоштасып айтқан өлеңі дейді «Өттің дүние». Айтамын айналып соға алмаспын, енді әрі сүйғонақ бола алмаспын. Үрия-ай, үрия-ай, пендедім ертеліге шөлін қуған, соны мен бір әзірақ өңіл аштым о, бүрияй. Ақ ол қады көдем ай, қады көдің о, бүрияй. Өт о, дүнияй. Туған елді сағынды, жалған жоқ сөзімнің ала бөтен. Үрия-ай, үрия-ай, жігіттер қош болыңдар, дұғада бол, сағынып сарғайсам да елге жетем. Үрия-ай, ақ қады көдем ай, қады көдем о, бүрия-ай, өт о, дүния-ай. Енді мұнда көп жүрдім, не көрейін, елге кетпей несін ау, бүгілемін. Үрия-ай, үрия-ай, жігіттер қос болыңдар, көріскенше ентеде белге қарай жөнелемін. О, ақ қады көдем ай, қады көдем о, бүрия-ай, өт о,
күніяй. Арбаға той Тияншаннан Мидала меңреу шөл күміс көлдір мекені ертеденем Әрге жайған аяй Яқау жалған Қолпыртып тоқсан түрла әнге салғын Терген найман салдан найман ел айытуғын маңдайшадан Үрік мен қаздай қалқып жүрмін жүзіп көңілім көп жүртуңды Қазыр жайған әйәй Қау жалған Қолпырды тоқсан түрла Әнге салғын Әсет Найманбаевтың әндерінің әрқайсы махаббат лирика тақырыбындағы жер, елге деген сағынышы, өмірдің үлкен тарихынан қозғалатын әндер. Осы бір әндердің ішіндегі тұғыры биік, шоқтығы биік әннің бірі бұл қоңырғаз деп аталады. Осы қоңырғаздың ішінде үлкен өмірдің философиясы, көптеген дүниелер осы қоңырғаздың ішінде. Өмілді басылын қойатқан дайар өбәңге сал Әңге сал қоңыр қаздай саңқылдаған ай Ақау дейсің қоңыр қаз бен шахибаз Айттан мен табусылмай дей, көгілден ас. Қоңыр қаз көл жағалап ұшқан өрлеп ей, Қандай түрлендіріп, әннен өрдеген. Ән салсаң қоңыр қаздың әніне салам көтеріп. Өтіріп көңіліңді көк көсермен.
тау дейсің қоңырғаз бен шәхибаз. Айтқан мен таусылмайды ей, ей көңілден аз. Әсеттің әнші композиторлықтан басқа сұрып салма ақын болғаны да белгілі. Артына қалдырған жыр дастан термелерінің ішінде Дәнеш Рақышевтің орындауында бізге жеткен қазіргі таңда сирек орындалатын Әсеттің жас туралы термесі. Атаға бес жасында құлындайсың, көңілдің көзінің нұры бұндайсың. Он жаста бел қатпаған ақылсызге жақсылық жамандық қауырындайсың. Он бесте бір тауға ие болып болдым деп мен де жігіт қырындайсың. Халалалалайлам лилалалайлам халалалалилало лилалай. Қанжардай қайрап алған 25 айт пен той асыл болсаң туындайсың. Отызда ойлы болар кемел жасым, қырқыңда көлде қылыш суырмайсың. Елу жас, екі жастың тап ортасай, бар болса екі күштен сығымдайсың. Халалалалайлым, лилалалайлым, халалалалилало, лилалай. Алпыста самай сақал бәрі ағарып, жас күнің еске түссе жымыңдайсың. Жетпісте жас баладай желік бітіп, орнының түскен тістің тығындайсың. Сексенде селкілдеген шал боларсың, өлімге басың зизеп сымындайсың. Халалалалайлым, лилалалайлым, халалалалилало, лилалай. 90-да толық миың орта болып, адамның айтқан сөзін ұғынбайсың. Е болдай жүзге келдай артық жасың, иман бер деп тілеңіз ғазиз басым. 90-да толық миың орта болып, не болдай жүзге келдай артық жасың. Халалалалайлым, лилалалайлым, халалалалилало, лилалай. Әсет әндерінің ішінде өте сирек орындалатын әндердің бірі «Хаулилау, қалқашау» деген. Бұл ән Дәнеш Рақышев арқылы жеткен, бұл күнде мемлекеттік мұрағаттың ән қорында және де біздің алтын қорда сақтаулы, сол Дәкеңнің орындаған үнтаспаларынан біз қазіргі күнде үйреніп айтып жүрміз. Ақуын басып мерін қандырау, салғандай ғып үйреніп, жастар ғибрат алғандай ғып. Ақуын тәттенің арасын айып, жақсы сөз дауы тоқысаң, мері өрткен о маржандай. Хаули да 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 ха да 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 хаули ли дай халкашай. Ахо асқаған аспар дебі, асқар тербеп күңрін өткен кең даланы айып күндер жалған. Ақу әнімдай әлімен тұны анталап
тұр сайратын шырқаян мойын жұмаржан. Хаулили-лау, қалы қашай.